Сәлем достар, бұл құпия каналы сіздермен бірге Альфия. Достар, бүгін өте керемет бір супер техникамен бөліскелі отырмын. Бұны достар таңертең дәретіңізге барып келгеннен кейін жуынар алдында жасайсыз. Жуынар алдында келесіз, осындай кранды ашасыз. Кранды ашасыз да, осындай ағынды суға екі рет мен берген дұғаны екі рет оқисыз. Шутти берекет, шутти нурийим, шутти рузиим, аль шутти равиим деп екі рет оқисыз. Екі рет оққаннан кейін алақаныңызға су жинап, бетіңізді шайып тастайсыз. Бұл техника сол күні мысалға сіздердің маңызды шаруаларыңыз болатын болса, сіздің пайдаңызға шешіледі және сәттілік болады сол күн. Берекелі болады сол күні және жолыңыз жеңіл болады. Бұны ешқандай шектеу жоқ. Күнде жасасаңыз да болады, немесе өзіңізге ыңғайлы бір шаруаларыңыз шыққан кезде жасасаңыз да болады достар. Сәттілік. Егер де осы видео пайдалы болған болса сізге, достар, лайк басып мені қолдап кетіңіздер. Бұл сөздің мағынасы суым менің жолымдағы кедергілерден тазалап, және маған деген дұшпандардың жаман ойын тазала деген мағына береді. Достар, көрдіңіздер ме? Қазақша переводы мүлдем үйлеспейді. Сондықтан мен қазақша переводын салғым келмейді достар. Бұл оригинал тілде салғанда ғана нәтиже береді деген. Сондықтан шутти берекет, шутти нурийим, шутти рузиим, аль шутти равиим деп оригинал тілде дұғаны бекітіп қоямын. Сәттілік достар.